Жайықтың жағдайына қайта оралсақ, кешелі бері судың деңгейі 19 сантиметрге көтеріліпті. Тасқын су бірінші келетін Январцев ауылының тұсындағы жайық 8 метр 88 сантиметрге жетті. Ал Бөрлі ауданында жағдай күрделі, ондағы су деңгейі 10 метрге дейін көтерілді. Бұл 60 мыңға жуық халқы бар аудан үшін қауіпті, сондықтан онда күн-түн тасқын мен күрес жұмыстары жүріп жатыр. Айта кетейін, облыс бойынша 23 тас жолды су шайды, салдарынан 9 елді мекенге көлік қатынасы жоқ. Аудан әкімдігі төтенше жағдай бөлімінің басшылығымен келіп жеткен күш құралдарымен жұмыс қарқынды жүріп жатыр. Эвакуациялау жұмыстары да, құтқару жұмыстары да жүріп жатыр. Бұлай су деңгейі асып кетті, қауіпті деңгейде тұр.